Сіз өз балаңыз үшін ең жақсы балабақшаны таңдайсыз, ал мемлекет сізге ваучер арқылы қызмет ақысын төлеуде қолдау көрсетеді. Бұрын қаржыландыру балабақшаларға түсетін, енді ол сіздерге, ата-аналарға, балабақшаны өз беттеріңізше таңдау және төлеу үшін жіберіледі. Өтінішті қалай жібереді? Ваучерлік қаржыландыруға өтініш жіберу балабақша Smart Nation порталы арқылы қолжетімді. Толығырақ сайтында. Жылдам өту үшін QR-кодты сканерлеңіз. Қалай ваучер алуға және баланы балабақшаға тіркеуге болады? Бірінші қадам. Балабақша порталында электронды ваучерлік кезекке жазылыңыз. Екінші қадам. Ваучердің берілгендігі жайлы хабарламаны күтіңіз. Үшінші қадам. Қабылдау үшін балабақшаны таңдаңыз. Төртінші қадам. Банкте банктік эскроу шот ашыңыз немесе виртуалды ваучерді таңдаңыз. Бесінші қадам. Электронды цифрлық қолтаңбаны қолдана отырып, балабақшамен электронды шарт жасасыңыз. Алтыншы қадам. Сіздің балаңыз мектепке дейінгі ұйымға сәтті қабылданды. Құттықтаймыз! Балаңыз үшін ең жақсыны таңдаңыз. Ваучерлік қаржыландыру, таңдау еркіндігі және қызмет сапасы.